Қайырлы күн, құрметті ата-аналар. Ата-аналар баланың бірінші ұстазы атты жоба аясында Өскемен қаласының психологиялық педагогикалық түзету кабинетін мамандарымен кездесулерімізді жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып үй жағдайында дәстүрлі емес сурет салу әдісі арқылы баланың ұсақ моторикасын дамытуды бекіту туралы ата-аналарға кеңес. Осы тақырып бойынша тәрбиешілер Ауғанбаева Гүлбақыл, Қадырбековна мен Азылханова Раушан Ермековна ой бөлісеміз. Сіздерге сөз. Сәлеметсіздер ме ата-аналар. Бүгін біз сіздермен ұсақ қол моторикасын дәстүрлі емес сурет салу арқылы баланың қол моторикасына ықпал ету туралы мен сіздермен мысалы мына қағазда гүлдің суреті. Гүлдің суретін мысалы үй жағдайында балалармен тек қана қарындаш арқылы бояу емес, қол саусақпен бояу дәстүрлі емес сурет салу, саусақпен бояу арқылы баланың қол моторикасын дамыту бағытында сөйлеу қабілетін, іс-қимыл қабілеттерін арттыру, логикалық ойлау қабілеттерін қол моторика арқылы дамытуды мен сіздермен дәстүрлі емес сурет салу арқылы көрсеткім келіп тұр. Мына гүлдің суретін біз саусағымызды суға. Бізге керегі су, бояу және сүлгі. Қолымызды суға матырып, краскаға матыру арқылы бізде қызыл түс, негізгі түстер гүлдің бояймыз саусақтарымызбен. Бұл балаға қиындық тудырмайды. Саусақтарын бояуға салып, бояу. Қызыл түспен бояп шығамыз. Қызыл түс негізгі түстердің бірі. Қолдарымен осылай бояу арқылы баланың қолының икемділіктері атты ұсақ қол моторикалары дамуға әсер етеді. Бұл үй жағдайында балаға өте ыңғайлы да қызықты. Бала тек қана ұсақ қол моторикасын емес, бұл кезде түстерді де қандай түс екенін ажырата білуге үйренеді. Қызыл түс, қызыл түспен бояп болдық. Енді негізгі түстердің бірі бұл сары түс. Сары түспен бояймыз. Бала еркімен, өз еркімен саусақтарын қимылдата отыра бояйды. Сары түс та бұл негізгі түстердің бірі. Келесі түсіміз бұнда гүлдің жапырағы жасыл түс. Жасыл түстермен де. Бұған соңдай бір қиындықтың қажеті болмайды. Қиындық туғызбайды бояғанға балаға. Бала өз еркімен гүлдің сабақтарын осылай бояп шығады. Негізгі түстерді пайдалана отырып, бала осылай гүлімізді бояйды. Гүліміз осындай түспен боялды. Назарларыңызға рахмет.